Польшаның жаңадан салынған зәуілі мұнарасы еуроодақтағы ең биік ғимарат қайналды. 310 метрлік жаңа жоба Варшаваның дәл орталығында орналасқан. Варса мұнарасы Варшавадағы мәдениет және ғылым сарайының маңында тұр. Ал бұл сарай осыған дейін Польшадағы ең биік құрылыс еді. Ұлыбританияның еуроодақтан шығуы Польшадағы ең биік ғимарат орналасқан мемлекет атауын берді. Себебі Лондондық The Shard мұнарасының да биіктігі 310 метр еді. Енді жаңадан салынған Варса Тауэрстың биіктігі сонымен бірдей болғанымен Британияның еуроодақтан шығып кетуіне байланысты ең биік ғимарат атағы осы құрылысқа беріліп отыр. Варса Тауэрстың ішінде кеңселер мен мейрамханалар тіпті элиталы пәтерлер де болады. Ал Варсаның архитекторлары Норман Форстың бюросы.